Қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте оңай жасалатын тамақтың рецептімен бөлісемін. Ең алдымен бізге тауықтың төс еті, шампиньон және 2 чеснок, 1 пияз, шпинат, су, ұн және тұз, қара бұрыш және орегано, базилик қосылған приправалар және сливки қажет болады бізге. Мен сливким кішкене қоюлы. Сіздер 10%, 20% сливкиді де қолдансаңыздар болады. Және осындай тауықтың төс етін мен барлығын қолданбадым. Шамамен 150 грамдай қолдандым. Жартысын осылай көбік етіп тауықтың еттерін кесіп алатын боламыз. Және келесі кезекте бізде шпинатты блендерден өткіземіз. Ол үшін жаңағыдай шпинатты салып, мына жерде мен чеснокты шпинатпен бірге езіп жібердім. Егер де сіздерде тағамдарыңызда қатты дәмі білінгенін қаласаңыз, осылай мен сияқты жасасаңыздар болады. Ал егер де ондай дәмді ұнатпасаңыздар, чеснокты тауық етімен бірге қуырып жіберсеңіздер, өте дәмді болып шығады. Осылай блендерден өткізіп алғаннан кейін келесі кезекте пиязымызды жақсылап турап алатын боламыз. Енді кезекте жаңағыдай табамызға сұйық майымызды 2-3 ас қасықтай сұйық майымызды құямыз. Майды көп қоспаңыздар. Бізде сливкиміз майлылау болғандықтан қатты майлы болып кетеді тағамдарыңыз. Сол үшін 2 ас қасық майда жеткілікті болады. Енді осылай тауығымыз бен пиязымызды жақсылап қуырып алғаннан кейін үстіне консервідегі мынандай шампиньондар, дайын кесілген шампиньондар бар. Егер де бұны ұнатпасаңыздар, кәдімгі свежий түрін қолдансаңыздар да болады. Осылай қуырып аламыз. Содан соң соусын дайындау үшін жаңа сливкимізге менікі қою болғандықтан су қостым. Осылай су қосамыз және үстінен ұнды қосамыз. Ұнды да көп қосушы болмаңыздар. Және үстіне жаңағы приправаларымызды қосып жақсылап араластырып аламыз. Түйіршіктерін барлығын кетіріп, енді осы табамыздағы нені бір араластырып алып, үстіне осы сливки соусымызды құямыз және шпинатты құямыз. Және де егер де сіздер шпинатты ұнатпайтын болсаңыздар, қоспай-ақ қойсаңыздар да болады. Осындай ақ соус болып шығады. Бір жағынан шпинат өте пайдалы, витаминдерге бай керемет шөптердің бірі. Ағзаңызға да өте пайдалы. Осылай жаңағыдай бұқтырып қоямыз. Енді кезекте қайнап тұрған суымызға осындай арнайы пастаға арналған лапшалар болады. Сол лапшаның мен 3-еуін қолдандым. Ол 3-еуінен 2 тарелкедей шығады. Осылай жақсылап араластырып алдық. Біздің тауығымызда өздеріңіз көресіздер, тауықты да нені де бір ары кетсе 7 минуттай кейін тауықтарыңыз пісіп қалады. Дайын болған соусқа жаңағы пастамыз бір 5 минут, 3-5 минут аралығында пісіп қалады. Дайын болғаннан кейін осылай араластырып барлығын тарелкемізге салып, осылай жаңағыдай берсеңіздер болады. Және әсемдік үшін мен бетіне жаңағыдай күнжіт септім. Егер де ұнамаса сеппесеңіздер де болады, қалауларыңызға қарай. Міне біздің тағамыз дайын болды. Бір жағынан өте пайдалы тағам. Жасап көріңіздер. Өте оңай және де жаңағыдай асығыс кезде тез дайындалатын тағамдардың түрі. Менің каналыма жазылып, подписаться кнопкасын басып қойсаңыздар, алдағы видеоларымды алғашқы болып көре аласыздар. Ас болсын!